Қытай Қазақстандағы ірі инвесторлардың алғашқы төрттігінде. Былтыр аспан асты елі 2 миллиард долларға жуық инвестиция салған, бұл алдыңғы жылдан 16 есе көп екен. Осылайша Қазақстандағы Қытай инвестициясының жиынтық көлемі 25 миллиард доллардан асты. Негізгі салалар жаңа әріптесім атап өткендей, көлік және қоймалау, өңдеу өнеркәсібі, қаржы және сақтандыру, құрылыс, көтерме және бөлшек сауда. Тау-кен өңдеу өнеркәсібі мен ғылым қызметі де бар. Бүгін Қазақстан Қытай іскерлік кеңесінің отырысында 45 келісімге қол қойылды. Жобаларды іске асыру үшін тартылатын инвестиция көлемі 5 миллиард доллардан асып жығылады. Осылайша Қазақстан Қытай мұнай құбырын кеңейту, медициналық бұйымдар мен дәрі-дәрмек шығаратын зауыт салуға қатысты келісімдерге қол жеткіздік. Энергетикалық және мұнай және газ ынтымақтастық жөнінде келісім шартқа біз келдік. Олар Шымкент мұнай өндеу заводының қуаттылығын 2 есе кеңейту және Бейнеу-Бозой Шымкент газ құбырының қуаттылығын кеңейту, Қазақстан-Қытай мұнай құбырын қуаттылығын кеңейту осы үш ірі жобаларды осы келісім шартта қол қойылды.